Құлақтан кіріп ойдалар, жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менші сүй деп бүгінгі ұрпаққа айтқан Абайдың бұл өсиеті мәңгілікке айналды. Бұрынғы ән үлгісі келе-келе томаға тұйық қалыптан әлде қайда ұзап шығып, жеке ауылдан, болмаса ру ұлыстан ғана тиесілі сыбағасындай болмай, кең байтақ қазақ сахарасының ортақ туындысына, қазына байлығына қосылды. Сарыарқадан ән әуелеткен сегіз сері, біржан, ақан сері әндері қазақ жұртының батыс шығысына сегіз жария болды. Бұл қатарда алдымен ауызға ілігері тағы да Абай әндері. Желсіз түнде жарық-ай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен гүрілдеп. Ауылдың жаны терең сай, тасыған қалың ағаш жапырағы сыбырласып өзді-өзі, көрінбей жердің топырағы, қолпырған жасыл жер жүзі, көрінбей жердің топырағы, қолпырған жасыл жер жүзі. Таймаңдамай тамылжып, бір суынып, бір асып, дем ала алмай дамылқып, елең қағып, бос шошып, дем ала алмай дамылқып, елең қағып, бос шошып. Сөз айта алмай бөгеліп, дүрсіл қағып жүрегі, тұрмап па еді сүйеніп, тамаққа кіріп иегі, тұрмап па